Аида, үйде боласың ғой, ә? Жұмысқа баруым керек. Менің үйде болғанына не пайда? Естімейтін, ештеңеге мән бермейтін мені қайтпексің? Адамды ренжітіп, ауыр сөйлегенге уақыт табасың. Бұлай кезде жұмысың дайын тұрады екен. Енді сабақтан қалай сұранам? Осы сенің еркелігіңде бітпеді ғой. Жұлдыз, мен сен сияқты апама қарай алмаймын. Білесің, анам ауырып жатыр. Әлі толық жазылған жоқ. Жалғыз өзім шаршаймын. Сен сабаққа барасың ба, бармайсың ба, ол сенің жеке шаруаң. Осы өзіміз міндетсінбей барлық шаруаны істеуге тырысамыз. Қалай шаршамай жүрміз? Анаңа қарағанда міндет қылмаш, апама өзім қараймын. Меруерт, қалайсың? Мен тыңдаш. Мен бүгін сабаққа бара алмайтын сияқтымын. Сабағымды өткізіп берші. Апам да, құдағи да ауырып жатыр. Абысыныма көмектесуім керек. Ертерек ескертпеді деп ренжімеші. Туф, сәлемді алдың ғой. Өзім де үлгермей жүрмін. Сұрана беруге болмайды ғой, Жұлдыз. Жарайды. Бірақ қазір директорға хабарласта ескерт. Сен үшін тағы сөгіс алып жүрмейін. Жаным сол, рахмет. Мына жақсылығыңды ешқашан да ұмытпаймын. Менің де көмегім тиер. Жақсы. Сонша неге елпілдеді? Жай айта салсаң болмай ма? Ей, Аида, сен ондай түсінбейсің. Жұмыс дегенде ғана түсінесің. Мұндайды әріптестік қарым-қатынас дейді. Онда сен енеме қара. Мен анама барып қайтайын.